саусақтарыңызды аямай лайк басып тастаңыздар. Лентаға көбірек шығып, жаңағы тұруға жақсы. Шұғыл. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Алматы қаласына жете алмай, самолеті құлағаны туралы қарапайым халық хабарлады. Түсірген видео бойынша президенте жұмыс істейтін Беркут аэропортының маңында президенттік ұшақ белгісіз себептермен құлады. Президентті әуежайдан Алматы әкімі Ерболат Досаев күтіп алуы керек еді, бірақ ол құр қол офисқа қайтты. Достар, бұл ақпарат шын ба, өтірік па? Ойыңызды комментарийге жазыңыз. Тоқаев бүкіл бәлені біліп, тірі қалған сияқты ғой. Видеоға лайк қоюды ұмытпаңыз. Европа одағының әскері МАГАТЭ атты атом ұйымын шұғыл түрде Украинаға кіргізді. Украина сұранысы бойынша алдағы бірнеше аптада Чернобыль АЭС-іне және қазір істеп тұрған Хмельницкий, Равенский және оңтүстік Украина атом электр станциялары толығымен жабылды. Ол жерде орыс әскері алыстан жаратын бомба қойып жарған болатын. Әлем Запорожье АЭС-індегі қауіпсіздік мәселесіне алаңдап отырғанда, біз соғыс жүріп жатқан елдегі өзге ядролық нысандарды да ұмытпауымыз керек, дейді МАГАТЭ басшысы Рафаэль Гросси. Гроссидің сөзінше, шешім Украина билігінің өтініші бойынша қабылданған. Бастапқы сатыда әр миссия бір аптаға созылады. Қажет болған жағдайда сарапшылар ауысып отырады. 15 қарашада Украина президенті Владимир Зеленский 20 саммитіне қатысушыларға жасаған онлайн үндеуінде бейбіт өмірге шын мәнінде кепілдік беретін қадамдар ретінде бірнеше шешім ұсынған еді. Соның бірі ядролық және радиациялық қауіпсіздік. Зеленский Украина өзінің 4 атом электр станциясын тексеру үшін МАГАТЭ миссиясын шақырғанын айтқан. Гросси Запорожье АЭС-індегі жағдайға алаңдаушылық білдірді. Оның сөзінше, станциядағы Украина қызметкерлері үнемі қысым астында жұмыс істейді. Бұл ядролық қауіпсіздікке теріс ықпал етеді және ядролық апат қаупін күшейте түседі. Олардың зауытты қалай басқару жөнінде қарама қайшы нұқсау алып отырғаны да жағдайды қиындата түседі, дейді Гросси. Қыркүйекте МАГАТЭ миссиясы Ресей басып алған Запорожье АЭС-іне 2 күнге барып, бақылаушы ретінде 2 маманын қалдырып кеткен. Осы сапардан кейін МАГАТЭ әлемдік қауымдастықты Запорожье АЭС-і айналасында қауіпсіздік аймағын құрып, станция аймағын атқылауды доғаруға шақырған. Кейіннен агенттік резолюция қабылдап, Ресейді АЭС аумағынан әскерін алып кету жөнінде үндеу жасаған. Запорожье АЭС-і Еуропадағы аса ірі атом электр станцияларының бірі. Ресей басып алған станцияда Украина мамандары жұмыс істеп жатыр. Басқа аймақтар не болады? Ресей мен Украина көп шығынға ұшырап жатқанда, соғыстың енді қалай өрбейтінін алдағы қыс айлары көрсетеді, дейді сарапшылар. Ресей әскерінің Украинаның оңтүстік шығысындағы Херсон қаласынан шегінуі Киев үшін кезекті жеңіс болды. Десе де, Украинадағы соғыс барысы әлі өзгеріп жатыр. Қыс жақындаған сайын соғыс жаңа кезеңге өткенде, басталғанына 9 айдай болған соғыс енді қалай өрбейді? Херсоннан шегінген соң Ресей әскері Днепр өзенінің шығыс жағалауына, қаланың қарама қарсы бетіне жайғасып, қорғаныс қойып жатыр. Әскери сарапшылар бұл Украин әскерінің қозғалысына кедергі келтіретінін айтады. Екі жағалауды байланыстырып тұрған Антонов көпірінің қирауы Украина әскерінің ресейліктердің ізіне түсуін қиындатады. Ресейдің Херсоннан әскер шығаруы алдын ала дайындалған. Мұның Кремль шегінетінін жарияламас бұрын басталғанын білеміз, дейді Украина қауіпсіздік қызметінің полковнигі Роман Костенко «Настоящее время» телеарнасына. Әскери тұрғыдан алғанда шегінетінін жасырып, Украина күштеріне миналанған жерлерді қалдырып, сауатты әрекетке барды. Украинаның шығысында Ресей әскері Бахмут пен Павловка қалаларын басып алуға талпынып, Украина күштері оған тойтарыс беріп жатыр. Салдарынан екі жақтан да көп адам қаза тауып жатыр. Украина парламентінің депутаты қызметін қатар атқаратын Костенко жуырда Снегиревка қаласын босату операциясына қатысқан. Украинаның Николаев облысындағы бұл қала Херсонның солтүстік шығысына қарай 50 шақырым жерде орналасқан. Костенконың айтуынша, Ресей Херсоннан алып кеткен әскерін солтүстікке қарай жіберуі ықтимал. Олардың қайда бара жатқанын көріп отырмыз, дейді ол. Қазір басты мақсат өзеннің оң жағалауына өтіп жатқан Ресейдің сарбаздары мен техникасының санын мейлінше азайту. Сарапшылар мен дипломаттар қыс түскенде әскери қимылдар бәсеңдейтінін,
екі жақта күштерін қайта топтастыруға тырысатынын айтады. Өйткені қыста шабуылға қажет әскер мен қару-жарақтың қозғалысы қиындай түседі. Батыс елдерінде осы бір кезеңді келіссөз бастауға пайдалану қажет дейтін пікірлер айтыла бастады. ақ штаб басшыларының бірлескен комитетін басқаратын генерал Марк Милли бұл кезеңді мүмкіндіктер терезі деп атап отыр. Бірақ Украинаның өзі болса, соғыс қарқынын бәсеңдету Мәскеуге басып алған жерлерінде бекінуге, үлкен күшпен қайта шабуылдауға мүмкіндік береді дейді. Олар мұның дәлелі ретінде Ресейдің Украинадағы әскерінің қолбасшысы Сергей Суровикиннің сөзін мысал етеді. Суровикин Херсондағы әскерді өзге жерде пайдаланамыз дегене. Суровикин Херсоннан шегінудің орнын шығыста жеңіске жету арқылы толтыруға болатынын айтып, Ресей президенті Владимир Путинді солай ғана көндіре алған болуы ықтимал дейді Украинаның бұрынғы қорғаныс министрі, қазір Вашингтондағы Атлант кеңесінің мүшесі Андрей Загороднюк. Сондықтан Украина алдағы апталарда Донбасстағы эскалацияға дайындалуы керек дейді ол. Енді не болады? Сарапшылар алдағы апталарда әскери әрекеттерді Киев пен Мәскеудің алдағы қадамдарын бақылаумен болатынын айтады. 10 қарашада Нью-Йоркте өткен экономикалық клуб жиынында Милли 24 ақпаннан бері Украина мен Ресей тарапынан 100 мыңнан астам адамның қаза тапқанын айтты. Кейбір сарапшылар Ресейдің сәтсіздіктерімен шегінуі кезінде Мәскеудің Украинамен келіссөз жасауға дайын болатынын айтады. ақш президенті Джо Байден әкімшілігіндегі кей шенеуніктер, оның ішінде генерал Милли қыста дипломатияға назар аудару керек дейді. Бірақ бұл тек аздаған адамның ұстанымы екені айтылды. ақш мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен мен ұлттық қауіпсіздік жөніндегі кеңесші Джейк Салливан Киевке қысым көрсетпейтінін айтты. Украинасыз Украина туралы ештеңе шешілмейді деп жауап берді Байден 9 қараша күні келіссөздер туралы сұраққа. Келіссөз бола қалса, оның қаншалық жемісті болатыны жайлы да қауіп бар. Әзірге Мәскеу Ресейдің заңсыз басқыншылығын Киевтің мойындағанын қалап отыр. Сонымен қатар Мәскеу атысты тоқтатуды күшін қайта қалпына келтіріп, Украинаға жаңа шабуыл жасау үшін пайдаланбай ма деген де қауіп бар. Украина шенеуніктері де соғысты жалғастыруға, жерлерін қайтаруға ниетті екендерін білдіргендей болды. Соғыс алдағы қыста аяқталмайды деп жазды жуырда отставкаға кеткен генерал-майор Мик Райан Австралия бір телеарнасына. Бірақ күрес темппен жалғасады. Бұл саяси және әскери лидерлерге алдағы қанды жылды жоспарлауға мүмкіндік береді. Бірақ Украинаның өзі болса, соғыс қарқынын бәсеңдету Мәскеуге басып алған жерлерінде бекінуге, үлкен күшпен қайта шабуылдауға мүмкіндік береді дейді. Олар мұның дәлелі ретінде Ресейдің Украинадағы әскерінің қолбасшысы Сергей Суровикиннің сөзін мысал етеді. Суровикин Херсондағы әскерді өзге жерде пайдаланамыз дегене. Суровикин Херсоннан шегінудің орнын шығыста жеңіске жету арқылы толтыруға болатынын айтып, Ресей президенті Владимир Путинді солай ғана көндіре алған болуы ықтимал дейді Украинаның бұрынғы қорғаныс министрі, қазір Вашингтондағы Атлант кеңесінің мүшесі Андрей Загороднюк.